атырау облысындағы бала өліміне селолық амбулаторияның дәрігері кінәлі қайғылы жағдай құрманғазы аудан ақкөл елді мекенінде болған жеті жасар бүлдіршіннің үстінен абайсызда қайнаған су толы шелек аударылып кеткен сол бойда селолық амбулаторияның көмегіне жүгінген ата анасына ондағы дәрігер телефон арқылы күйікке жағатын май жағуға кеңес берумен шектеліпті ал кешкісін бүлдіршіннің жағдайы ауырлағанда науқасқа жергілікті халаттар тарапынан еш көмек келмепті тек келесі күні аудан орталығына кешігіп келген жедел жәрдем жас баланы аж жалдан арашалай алмады жолдың тайғақтығынан көршілес ганюшкин селосына жедел жәрдем екі сағат жүріп барған өкінішке орай дәрігерлер балаға көмек жасауға кеш болған күйік шалған нәресте ауруханаға жеткеннен кейін 20 минуттан соң көз жұмды қазір медициналық сараптама жүргізілуде ал жұмысына жауапсыз қараған селолық амбулаторияның дәрігеріне қатысты қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 118ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып тергеп тексерілуде